Арбыстар эфирде Шарайна жаңалықтары студияда мен Ергелді Тілеуқұл. Жуырда облыс әкімі негізгі тұтыну себетін көкөністер, яғни картоп, сәбіз және пияз өсіретін приречный ауыл шаруашылық кәсіпорында болды. Дәл осы ауыл шаруашылық серіктестігінің егінінен тұрақтандыру қоры құрылуда. Облыс әкімі көкөніс өндірумен танысып қана қоймай, алдыңғы егінге баға берді. Көп ұзамай, пияз содан кейін сәбіз приречный алқабында тұрақтандыру қорына орналастырады. Бұл қала тұрғындарының жергілікті көкөністерді нарықтан төмен бағамен сатып алу мүмкіндігіне ие болады деген сөз. Очень важно здесь для чего. Вот в прошлом году мы разговаривали. Бүгінде мұнда негізгі тұтыну себеттерінің көкөністері, картоп, пияз және сәбіз өсіріледі. Сондай-ақ бүгінде сорт жаңарту мәселесімен айналысып отыр. Тәжірибе ретінде алқапта жүгерінің жаңа түрі отырғызылған. Бұл мал шаруашылығы үшін қажетті жем қоры. Картоптан да жақсы өнім алуды жоспарлап отыр. Шаруашылық егістік алқаптарынан уақытында игеріп өңдеу жұмыстарын жүргізді. Ал пайдаланылған алқаптардың тұқымдарын жақсы өнім жинап қана қоймай, тұқым қорын жаңартуға мүмкіндік береді. Жақын арада тұрақтандыру қорына пиязды, сәлгейінірек сәбізді жинау және сақтау басталады. Жалпы биылғы өнім межелі жоспарды орындауға және 2020-2021 жылдардағы алдағы маусымнан жақсы өнім жинауға мүмкіндік береді. Ергетілеуқы Марат Сағымбаев, ТВ Қалтарнасы. Төтенше жағдай кезінде төлқұжат алу мүмкін болмады деуге болады. Электронды үкімет кейбір азаматтар үшін қол жетімсіз болды. Ал қазір бұл мәселе қалай өзгерді? Толығырақ келесі сюжетте. Сен шілдеде Шығыс Қазақстан облысында жеке басты куәландыратын құжаттың өндірудің жеделдететін нұсқасын қайта бастады. Шұғыл құжаттарды рәсімдеу төлемі өзгерген жоқ. Облыстық орталықтар үшін шұғылдықтың бірінші санаты үшін 3 жұмыс күні 4983 теңге. Жеделдіктің екінші санаты үшін 5 жұмыс күні 2752 теңге. Облыс орталықтары үшін шұғылдықтың үшінші санаты бойынша 7 жұмыс күні 1116 теңгені құрайды. Қазақстан Республикасы азаматының паспорты және азаматтығы жоқ адамның куәлігі 22224 теңге 8 айлық есептік көрсеткіш. Қазақстан Республикасы азаматының жеке куәлігі шетелдіктің Қазақстан Республикасында тұруына рұқсат 555 теңге 60 тиын 0,12 айлық есептік көрсеткіш. Ергетілі оқу Марат Сағымбаев, ТВ Қалтарнасы. Еске түсіретін болсақ, кешегі қоғамдық көлік жүргізушілерінің ереуілі нәтижесінде Семей бас жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде жауашар көлігі және автомобиль жолдары бөлімінің басшысы Серікқали Жұманов бастаған арнайы комиссия жұмыс істейді. Комиссия мүшелері әр қоғамдық көлік жүргізушісімен және кондукторды алаңдатқан мәселелерді талқылап, оны шешу үшін әрекет жасайды. Осылайша қала билігі 10 тамызда орын алған кикілжіңнің нәтижесінде ұжыммен тікелей жұмыс жасауға кірісті. Басшылықтың сөзінше, бұл көлік қызметкерлерінің арыз-шағымдарына құлақ асып, наразылықтардың алдын алу үшін жасалған үлкен қадам. Бүгін таңертеңнен бастап комиссия кеңсе ғимаратында көлік паркінің қызметкерлерін қабылдады. Барлық негізгі мәселелер жалақыға келіп тірелді. Айта кететіні, көлік қызметкерлерінің еңбекақылары төлену үстінде. Комиссия әлі де жұмысын жалғастыруда. Жұмыс нәтижелері кейінірек жарияланады деп күтілуде. Айдар Ахметбек, Марат Сағымбаев, ТВ6 телеарнасы. Үкіметтің бағалауы бойынша тұтастай алғанда елдегі санитарлық-эпидемиологиялық жағдай тұрақтанды. Қала тұрғындарының 17 тамыздан карантин ұзартыла ма немесе жеңілдетіле ме деген сұрақ мазалауда. Ал басты сұрақ, егер карантиндік шаралар жеңілдету қажет болса, бұдан әрі бетперде кию міндетті бола ма? Денсаулық сақтау министрлігі мәлімдейді. Карантиннің жеңілдетілуі Қазақстан көшелерінде, жабық кеңістіктерде және көліктерде бетперде киюдің міндетті талабына ешқандай әсер етпейді. Санитарлық нормаларды біртіндеп тегістеу қоғамдық орындарда маска режимін және гигиенаны қатаң сақтай отырып жүзеге асырылады. Сонымен қатар денсаулық сақтау жүйесінің жүктеменің негізгі көрсеткіштерінің оң динамикасы карантинді кезең-кезеңімен азайту мүмкіндігін көрсетеді. Сонымен соңғы 5 аптада 100 мың тұрғынға шаққанда ауру деңгейі 2 есе азайды. 11 тамыздағы жағдай бойынша Қазақстанда COVID-19 анықталған жағдайлардың саны 100 мың адамнан асты. Оның ішінде Шығыс Қазақстан облысында 7365. Зазира Маликова, Дәулет Айтқазинов, ТВ6 телеарнасы.
Қазақстан біртіндеп карантин режимін жеңілдетеді. Бұл шешімге елдегі эпидемиологиялық жағдайдың жақсару себеп болды. Таяу уақытта комиссия карантин қандай деңгейде жеңілдететін жариялайды. Семей тұрғындары қалыпты өмірге қаншалықты дайын? Бұл сұрақтың жауабын келесі бейнематериалда баяндаймыз. Менің ойымша бүгінгі таңда эпидемиологиялық ахуал біршама жақсарған сияқты. Сол үшін біздің ақ халатты абзал жандарға алғысымды білдіремін. Жалпы карантин режимінің жеңілдетілуі дұрыс деп санаймын. Өткен адамдарға жұмыс жасау қажет. Карантиннің күшін әлі толықтай жоюға болмайды деп ойлаймын. Өйткені індетке шалдығып жатқандардың саны азаймауда. Соған қарамастан семейліктер әлі де бетпердесіз және санитарлық нормаларды сақтамай жүр. Да уже пора бы заканчивать, потому что всем на работу надо. Менің ойымша адамдарға жұмыс істеу қажет. Өйткені өмір сүруге қаражат керек. Сондықтан ақырындап қалыпты өмірге көшкен жөн. Я не против. Карантин режимін тоқтатуға болады деп санаймын. Тек аурудың екінші толқынына ұшырамау үшін шектеу шаралары болу тиіс. Болезней много. Егер де карантиндік шараларды әлі де созатын болса, халық жұмыссыз қалып, үлкен мәселелер бола ма деп қауіптенемін. Сол себепті карантиндік режимнің бәсенделуін қалаймын. Адамдар осы карантинге байланысты нәрселерді сақтап жүретін болса, өз немелері үшін, безопасностары үшін. Денсаулықтары. Барлығы жақсы болады. Менің ойымша карантиндік режимді тағы да ұзарту керек деп ойлаймын. Өйткені науқастар саны әлі де көп. Бүгінге келіп жеткен ақпараттар легі осындай. Амандықта жүздескенше.